Дәл қазір бізге студияға қоңырау шалған көрермен бар деп хабарлап жатыр. Режиссерларымыз, қайырлы кеш. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Аға, сәлеметсіздер ма? Мен Павлодардан боламын. Есімім Ерхан Тәткен болады. Өзім студентпін. Сіздерге сұрақ қоюға бола ма? Иә, әрине, әрине. Мына өткен жылы Павлодар мемлекеттік педагогикалық институтында мемлекеттік тіл кафедрасы жабылып қалды. Иә. Еуразиялық инновациялық университеті қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасын журналистика кафедрасымен қосып жіберді. Жалпы неліктен бұлай жасалып отыр? Мен болашақ тіл маманы ретінде бұған алаңдаушылық білдіріп отырмын. Және осының нақты себебін сіздерден білгім келеді. Сұрағыңыз түсінікті. Рахмет. Сіздің сауалыңыздың жауабын жергілікті атқарушы билік өкілдеріне хабарласып, эфир барысын анықтауға тырысамыз. Ұлттық арнадан алыстамаңыз. Құрметті көрермен, естеріңізде болса, бізге эфир барысында Павлодардан Ерхан Таткен есімді студент хабарласқан еді. Біз бұл көрерменнің сұрағын Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің профессоры Серік Елікбайға қойғымыз келіп отыр. Ол кісі қазір бізбен байланысты екен. Қайырлы кеш. Сұрағымыз мынадай. Өткен жылы Павлодар педагогикалық институтында мемлекеттік тіл кафедрасы жабылған, ал Еуразиялық инновациялық университеті қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасын журналистика кафедрасымен қосып жіберген. Мұның себебін түсіндіріп бересіз бе? Мен енді дәл қазір тікелей құқығым жоқ, бұл неге, не себептен болды деп. Бірақ Кереку өңіріндегі қазақ тілді жұрттың қапалы, мемлекетшіл тілді жұрттың мазалы болып тұрғандығы рас. 2011 жылы педагогикалық институттағы мемлекеттік кафедрасы жабылып қалған болатын. Өзі елбасының жарлығымен ашылған, елбасы өз төрінде болған сол мемлекеттік институттағы мемлекеттік тіл кафедрасы не себептен жабылып қалды, оны мен түсіндіріп бере алмаймын. Бірақ сол кезде сұрақ қойылған болатын, неге деп. Сонда отырған ректор ағамыздың берген жауабы, 12 шаршы метрлік аудитория, яғни дәріс қана бізге қажет деп уәж айтылған болатын. Оны мен қаншалықты орны толды, мен ол жағын айтып түсіндіре алмаймын. Ал енді мынау жекеменшік университетке келетін болсақ, иә, бұның енді ол қанша дегенменен мемлекеттік біздің жерде отырғаннан кейін және осы мемлекеттің ғимаратында отырғаннан кейін сол мемлекеттік елдің ұланын оқытып жатқаннан кейін мемлекет тіліне деген құрмет керек деп ойлаймын. Ол жерде мемлекет тілде сөйлейтін немесе мемлекеттік сол тілді жүргізетін жақсы мамандардың көбі қалған жоқ, көбі кетіп сол жерде орналаспайды. Қазіргі жағдайда сол сондай бір қуантатыны емес. Түсінікті. Бұл мәселе ұлттық арна тілшілерінің де назарында болады. Рахмет.